қайқалы су жануары. Оның жер бетінде пайда болуы ерте ғасырларға барып тіреледі. Мәселен, қазір жаһанда балықтың 20 мыңнан астам түрі белгілі. Олардың 97-98% сүйекті балықтарға жатады. Қалғандары шеміршекті. Балықтардың көптеген түрлері 500 мың жылдан бері өзгерместен тіршілік етіп келеді. Мекен ететін аумағы өзен, көл, су қоймалары және мұхит пен теңіз. Олар -2 градустан 50 градус температура аралығында тіршілік ете алады. Тұздылығы 70% болатын суға төзетін балықтар да бар екен. Су жануарлары тіршілік ететін аумағына қарай түсі, құрылысы, физиологиясы жағынан айтарлықтай ерекшеленеді. Олардың дене тұрқы 1 сантиметрден 20 метрге дейін барады, ал салмағы 1,5 граммнан 14 тоннаға дейін жетеді. Ал Қазақстанда балықтың 180-нен аса түрі кездеседі. Олар теңіз, көл, өзендердің түбіндегі қажетті минералдармен қоректенеді. Сондықтан дәрігерлер балықтың етін пайдалы деп жатады. Анығында балықтың еті адам ағзасына қаншалықты пайдалы? Халық қазір қандай балық өнімдерін жеп жүр? Бірге жауап іздеп көрелік. Бұл еліміздегі басты ақпараттық арнадан араға апта салып шығатын тұтынушы таңдауы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Нұридин Бидосы. Осы саланың дамуына үлес қосып жүрген жанның бірі Гүлжан Аубакирова. Балық шаруашылығына бар жиған білімін арнаған ол қазір ғылыми зерттеу орталығында қызметте. Күнделікті қолдан өсіріліп жатқан балықтарды бақылап, олардың жетілуін жіті назарға алған. Оның айтуынша, балыққа ең қажетті элемент оттегі. Егер су жануарына ауа жетпесе, мазасызданып судан секіре бастайды екен. Бұл жай тұшы суда мекендейтін балықтар. Бұлардың оттегі мөлшері 7,5-9,5 миллиграмм аралықта болу керек. Температурасы жергілікті 20 градуста. Гүлжан осы жылы елдегі бірнеше көлді зерттеген, ондағы балықтың түрлері және қоректік заттардың мөлшерін анықтаған. Жалпы көлдердің сулары бізде гидрокарбонатты класты көлдер бізде сулары. Жаңағы қоректік базасы бойынша бізде Дафния лангиспина деген қорек бізде барлық көлдерде жақсы өніп өсіп келе жатқан популяциясы. Гүлжан қазір білгенін, жадына түйгенін өз шәкірттеріне үйретіп жүр. Студенті Айнұр осындағы балықтардың қорегіне жауапты. Ол да ұстазы секілді балық шаруашылығына терең бойлауға бел буған, ғылыми жұмыспен айналысып, су жануарларына жақын болған. Самая такая особенность в искусственных условиях. Менің пікірім, қолдан өсірілген балықтар табиғи көлдердегі балықтарға қарағанда сенімді. Өйткені даладағы су қоймаларына түрлі зиянды заттар түсіп бөлінуі мүмкін. Әрине, ол жердегі жануарлар сол суда өмір сүргендіктен зат алмасуы бұзылады. Ал біз секілді балықты баптап өсіретіндер оларды үнемі бақылауда ұстайды. Сондықтан осы балықтарды мен таза әрі сапалы деп есептеймін. Өткен жылы қолдан өсірілген балықтың мөлшері 2700 тоннаға барған, ал өзен көлден ауланған балық 40 мың тонна. Осы көлемнің өзі тұтынушылардың сұранысын орындай алмайтын көрінеді. Өйткені жылда шетелдерден 27 мың тонна балық өнімдерін импорттаймыз. Ол әрине теңіз бен мұхиттан әкелінген балықтар. Көптеген адамдар балықтың басын жеуге құмар, ал кейбірі балық басын жемеген дұрыс деп санайды. Балық басында да оның денесіндегідей пайдалы дәрумендер өте көп екені белгілі. Бірақ балық басын жеуден бұрын мынаны есте ұстаңыз. Балықтың басында адам денсаулығына кері әсерін тигізетін құрттар көп жиналады. Сондықтан оны қуырудан бұрын тұзды суға әбден жібітіп, 1 сағат суда қайнатып, сосын барып қуырғаныңыз дұрыс. Бұған қоса, қақталған балық сатып аларда оның сулы болмағаны дұрыс және көзі болмауы керек. Себебі тұздалғанда балықтың көзі түсіп қалады. Егер өніміңіз осы пікірге кереғар болса, кері бұрылып кетіңіз. Бұл мамандардың кеңесі. Егер осыны ескерсек, өмір салтымыз жақсара түсетіні сөзсіз. Өйткені олар ғылыми тұрғыда және тәжірибеде көз жеткізген тұжырымдарын айтты.